Армыстар тікелей эфирде қорытынды дәл қазір осы аптаның басты жаңалықтарына шолу жасаймыз, алда көретіндеріңіз. Қуандық Бішімбаевтың ісі бойынша апелляциялық соттың шешімі шықты. Елбасы кәсіпкерлік қызметке қатысты заңға жария түрде қол қойды. Алматыда 15-ші Еуразиялық медиа форум өтті. Бұрынғы ұлттық экономика министрі болған Қуандық Бішімбаевтың жазасы өзгерсіз қалды. Астанада 16 мамырда басталған апелляциялық соттың қорытынды шешімі осындай болды. Ал оның туысқан інісі болып келетін Сұлтан Нұрлыбектің жазасы 7 жылдан 5 жылға қысқартылған. Айта кетсе, биылғы 14 наурызда экс-министрді 10 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шыққан болатын. Апелляционных жалоб некоторых осужденных и их защитников. Сотталушылардың апелляциялық арыз шағымдары бойынша сот барлық жеңілдіктерді ескерді. Сондықтан заңнамадағы тиісті баптар бойынша ең орташа жазалар кесілді. Айыппұлдар көлемі бойынша да 60-70 есе емес, 5-6 есе көлемінде қайтарым жазасы кесілді. Айыптаушы тараптардың келтірген дәлелдері орынды деп танылды. 1 миллиард теңге жымқырды деп айыпталған Бішімбаевтың өзі сот шешім бойынша залда болмады. Екі шенеунік сондай-ақ рақымшылыққа ілінбеді. Судьяның айтуынша ауыр және аса ауыр қылмыстар қатар келген жағдайда рақымшылық қолданылмайды. Бішімбаевпен іске қатысы бар 22 адамның үкімі 31 мамыр күні Астанадағы Есіл аудандық сотында жарияланады. Конечно, мы не согласны с постановлением, с решением апелляционной инстанции. Әрине, біз апелляциялық инстанцияның шешімімен келіспейміз. Себебі біздің келтірген дәлелдеріміз бен деректеріміз барлық сот қарауында ескерілмеді. Менің ойымша сот лайықты бағаламады. Өтебалиев пара берді деген мерзімде оның Астанада болмағаны дәлелденді. Дегенмен сот Бішімбаевты бәрібір Өтебалиевтен пара алды деп тапты. Сондықтан біз әділдікті іздеуден тайынбаймыз. Как можно представить? Ал бұлыққа батқан банк басшыларын тұтқындау операциясы жалғасуда. Осы аптада Эксимбанктың бұрынғы басқарма төрағасы танымал кәсіпкер Еркін Әмірхановтың ұсталғаны мәлім болды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ақпарына сәйкес оған жемқорлық дерегі бойынша айып тағылған. Бизнесмен 5 мамырда Есіл аудандық сотының шешімімен қамалыпты. Әзірге тергеу құпияларына байланысты өзге жаңалықтар айтылмауда. Банктен бөлек 48 жастағы Еркін Әмірхановтың энергетика химиялық өндірісінде де меншігі жетерлік. Форбстың 2017 жылғы тізімінде 135 миллион доллар байлығымен ол 40-шы орынға жайғасқан болатын. Жалғастырамыз. Жеке бастамамен еркін кәсіпкерлік еліміздің экономикалық дамуының және әл-ауқатымыздың артуының басты факторын айналады. Кәсіпкерлік қызметті реттеуді жетілдіру мәселелері бойынша заңға жария түрде қол қойған елбасы осылай деді. Енгізіліп отырған өзгерістердің басты мақсаты бизнесті реттеу саласындағы заңнаманы жетілдіре түсу. Заңда мемлекеттік бақылау функцияларын шамамен 30%-ға қысқарту көзделіп отыр. Құқық бұзушылықтың алдын алатын профилактикалық бақылау институтына баса мән берілген. Сонымен қатар мемлекет басшысы бизнес шығындарын жаппай төмендету үшін заңда қарастырылған шаралар жөнінде және бәсекеге кедергі келтіретін нормалардың алынып тасталғаны туралы айтты. Бұл құжат өте маңызды деп есептеймін. Әсіресе кәсіпкерлерге, халыққа кеңінен түсіндіруіміз керек. Кәсіпкерлер заңның мән мағынасын білу керек. Шағын және орта бизнесті дамыту маңызды талаптарының бірі. Сондықтан мен тәуелсіздіктің бірінші күнінен бастап бұл мәселелерді қолға алып, ылғи реттеп келемін. Кәсіпкерлікпен айналысуға қолайлы жағдай жасау үшін жүйелі жұмыс жүргізіп келгенімізді білесіздер. Президент бүгінде жүзеге асырылып жатқан 5 әлеуметтік бастама шағын және орта бизнес үшін зор мүмкіндік туғызып отырғанын атап өтіп, осы заңның қабылдануы халқымыздың игілігі жолында елдегі кәсіпкерлік қызметті жандандыруға тың серпін беретініне сенім білдірді. Ал атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов болса, заңға енген өзгерістер мен толықтырулар бизнеске жаңа серпін беретініне сенімді. Бұл көптен күткен кәсіпкерлердің заңды шешімі еді. Әрине, егеменді болғандықтан бері елбасының отандық кәсіпкерлікті дамыту, соның ішінде орта шағын бизнестің аяққа тұруын қамдау саясатының арқасында біздің қазір кәсіпкеріміз аяққа тұрып дамып келеді. Бүгінгі заңды айта кетсек, бұл елбасының тікелей тапсырмен жасалған заңға өңгізілер болды.
Кәсіпкерлерге қатысты мемлекеттік бақылауды қысқарту бағытында 123 заңға мыңға жуық өзгертулер енгізіледі. Нақты айтқанда 544 мың мемлекеттік тексерудің 114 мыңы қолданыстан шығарылған. Мамандар бұл санды 160-қа жеткізуді көздеп отыр. Басты мақсат бизнеске барынша жағдай жасау. Осы ретте кәсіпкерлерге кедергі келтіріп, тиімсіз деп танылған 114 саланың 20-сы алынып тасталды. Тексеру мерзімі де 30 күннен 15 күнге қысқартылған. Профилактикалық бақылаудың негізі ол жаза қолданғанның орнына бір осы құқық бұзушылықты алдын алып және осы құқық бұзушылықты жою жолдарын түсіндіріп бір нұсқама беру. Келесі осы заңның негізгі бағыты ол ақпараттық талаптар деуге болады. Бүгінгі таңда 1600-ге жуық осындай талаптар бар, әртүрлі заңдарда және заңға тәуелді актілерде. Оларды біз тек қана бірінші сатыда 30%-ға қысқарту көздеп отырмыз. Өзге ақпараттар, Қазақстан мен Түркия елімізде әскери техниканы бірлесіп жасайтын болды. Астанада осымен 5-ші рет өткен Кадекс 2018 әскери және арнайы техникалар көрмесінде аталған келісімге қол қойылды. Жобаға сәйкес қос тарапқа ортақ кәсіпорын Қазақстан аумағында броньды машиналарды жасау, жөндеу және тасымалдаумен айналыспақ. Бұл атаулы шара барысындағы жасалған жалғыз келісім емес, толығырақ әскери көрменің барысын байқап қайтқан әріптесім Жалғас Зейнолла тарқатып айтады. 2010 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан шара биыл 5-ші рет өтті. Бірақ бұл жолғы көрменің жолы да жөні де бөлек еді. Астананың 20 жылдығымен қатар келген шараның ерекшелігі ашылу салтанатынан ақ байқалды. Ашылуындағы концерттік кеште көрме тарихында тұңғыш рет нағыз шоу көрсетілді. Арнайы делегаттар, шетелдік қонақтар қатысқан концертте кинетика, музыка, дыбыс пен жарықтың көмегімен қазақтың көк түріктен тараған халық екені баяндалды. Қазақ үшін көк аспан, ашық аспан ұғымдары әрқашан қастерлі. Осы арқылы әскери техникалар көрмесі бейбіт мақсатта ашық аспан үшін ұйымдастырылатыны дүйім жұртқа паш етілді. Биыл жаста болса, халықаралық байқауларда топ жарған Данеля Төлешова Қазақстанның антиядролық саясатын дәріптейтін көрме гимнін орындады. Әншашу жиналғандардың жүрегін сөзсіз елжіретті. Гимнді ашылу салтанатын ұйымдастырған Абр компаниясы арнайы тапсырыспен жаздырған. Салтанатты шараға архаикалық салмақ қосқан тағы бір қойылым «Жер ұйғыз» деген Қорқыт образы. Қорқыттың жер кіндігі деп сырдың бойын, Байқоңырдың маңын таңдауының философиялық мәні бар. Алғаш рет адамзат баласы көкке дәл осы Байқоңырдан көтерілді, ғарышты бағындырды. Қазақстан ғарыш саласының жетістіктері биыл тұңғыш рет Кадекс көрмесінде көпшілік назарына ұсынылды және қазақ космосының 25 жылдығы аталып өтілуде. Көрменің ашылуында президент Нұрсұлтан Назарбаев сөз сөйлеп, Кадекстің Орталық Азиядағы әскери саладағы жалғыз әрі негізгі шара екенін атап өтті. Жалпы көрмеде 28 елдің 318 компаниясы өз өнімдерін ұсынды. Көрме қонақтары қорғаныс өнеркәсіп кешенінің және ғарыш саласының соңғы жетістіктерімен танысатын болады. Бұл ретте электрондық жүйені байланыс, қару-жарақты басқару жүйесін дамыту ісіне баса мән берілген. Ақпараттық қауіпсіздік саласын жетілдірудің тың жолдарын зерттеу мәселесіне де назар аударылды. Көрме Қазақстанның қорғаныс өнеркәсібінің әлеуетін арттырып, оны жаңа деңгейге көтеруге септігін тигізеді деп сенеміз. Астананың ауа райы қаһарлы болса да, Кадекс 2018-ге келушілердің саны азаймады. Көрменің екінші күнінде де кіреберістегі ұзын сонар кезек бір сәт тыйылмады. Әр мемлекет әскери жабдықтарының әр алуан түрін көпшілік назарына ұсынды. Кейбірі тамашалауға келсе, лауазымды тұлғалар келісім шарт жасасты. Мәселен, Түркия мен Қазақстан енді бронды машиналарды елімізде жасайтын болып уағдаласты. Бұл алаңдағы жасалған келісім біздің ортақ көзқарасымызды білдіреді. Және бронды машина жөнінде техникалық, экономикалық негізбен бизнес жоспарды бірлесіп жасауға ниетті екендігімізді байқатады. Осылайша бір елге біз ұсыныс білдірсек, енді бір ел бізден жәрдем сұрап әріптестікке шақырды. Сондай мемлекеттің бірі Иордания. Қазақстанның ғарыш саласындағы әлеуетін жақсы білетін ел келісімді тез арада жүзеге асыруға ниетті екендерін жасырмады.
взаимодействовать по вопросам. Әуе ғарыш саласында біздің ел Иорданияға жерді қашықтықтан зондтау қызметін ұсынуға дайын. Келісім шарттың деректерін жоғары арада бекітеміз. Жерді зондтау қазіргі таңда өте оңтайлы екендігі белгілі. Әрине, басқасы басқа, дәл осы әуе ғарыш саласында Қазақстанның мақтанарлықтай жөні бар. Бұрын Қазсат 1, Қазсат 2, Қазсат 3 ғана болса, енді Қаз Еосаттың 1 мен 2-сі бар. Ол бойынша жерді алыс қашықтықтан суретке түсіріп, түрлі мақсатта қолдануға болады. Қазірде күнделікті басқарып, одан ақпараттарды алып, мемлекеттік органдарға беріп отырмыз. Екінші аппаратымыз бұл Казиосат 2 аппараты. Бұл аппараттың айыру қабілеті 6,5 метр. Негізгі мақсаты ауыл шаруашылық жерлерін, басқа да су, орман ресурстарын бақылау, олар туралы ақпаратты талдауға арналған. Еліміздің әуе қорғанысын одан сайын күшейту мақсатында көрме барысында тағы бір келісім жасалды. Айтар болсақ, елімізге Ресейден Су-30, СМ жойғыш ұшақтарының тағы бір тобы келетін болды. Ал отандық өндіріске келсек, тек қана ғарыш саласы емес, құрлық әскери күші бойынша да елімізде даму байқалады. Егер бұрынғы заманда жауынгерлердің тұлғасын 9 қабат торғауыт қорғаса, қазіргі заманда сарбаздардың кеудесін осындай жейде қорғайды. Бұның артықшылығын айтатын болсақ, мұнда қалташалары көп, керек жарақтың барлығы мұнда салынады. Ал дер кезінде бұған мынандай пластиналар салынып, бұған оқ өтпейтін бронежилетке айналады. Ал менің басымдағы дулығадан атқан оқ та өтпейді. Ең бастысы, бұл Қазақстанда жасалған. Халықаралық көрмедегі негізгі тақырыптардың бірі киберқауіпсіздік болды. Цифрландыру дамыған сайын хакерлік шабуылдардың да артып жатқаны белгілі. Министр Бейбіт Атамқұлов серіктес елдердің киберқауіпсіздік жүйесімен бірлесіп айналысу керектігін үндеді. Дегенмен Қазақстан бұл мәселені өз алдына жеке де ойластыру керек, деді министр. Бүгінгі цифрлық сала дамығанда киберқауіпсіздік мәселесі ең өзекті тақырып болып табылады. Сондықтан Қазақстанда 10 жаңа зертхана пайда болады. Оның 6-ауы жоғары оқу орындарында орналасады. Сондай ақ біздің министрлікте де ақпаратты қауіпсіздік лабораториялары болады. Және де бізге IT мамандарды оқыту аса маңызды болып табылады. Жалпы биылғы жиынның ауқымы расымен таңғаларлықтай өтті. Себебі кез келген елдің алға тартары ол өнері, мәдениеті және әрине әскери қарулы күші екендігі белгілі. Әлемдегі қазіргі саяси ахуалға қарасақ, қорғанысын күшейту ол әр елдің көздегені. Себебі бұл қауіпсіздік кепілі. Дей тұрғанмен қару-жарақтың қай түрін болмасын, халықаралық қатынастарда қолданатын күннің тумағаны жақсы. Жалғас Сенолла, Азиз Сатиев, Атамекен Бизнес Ченел. Дәл осы тақырыпты кеңірек талқылаймыз. Студиямызға Қазақстан Республикасы қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің кеңесшісі Мейірбек Молдабек мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Жалпы осы көрме қарапайым азамат үшін сізге несімен есте қалды? Бұл көрме бел екі ерекшелігі бар. Бұл көрме 5-ші рет Қазақстанда өткізіліп отыр. Бірақ биылғы 5-ші көрме екі ерекшелігімен есте қалып отыр. Біріншісі, бұрында бұл көрме қорғаныс министрлігінің басқаруымен өтетін, солардың ұйымдастыруыменен өтетін. Биылдан бастап бұл көрме қорғаныс өнеркәсіп, аэроғарыш өнеркәсіп министрлігімен өткізілетін болып отыр. Бірінші. Екінші ерекшелігі, есте қалған бұл осы көрмемен біз Қазақстандағы ғарыш күні деген шараны бірлестіріп өткізіп жатырмыз. Демек бұл көрмеде тек қана қару-жарақтың көрмесі емес, соның жәрмеңкесі емес. Бұл көрмеде аэроғарыш өнеркәсібінің өнімдері жан жақтан дүниежүзінің елдерінен келіп көрмеге алдына қойылып соны көрдік. Енді мынау қорғаныс министрлігінің басқаруымен өткендіктен бұл көрменің ерекшелігі бар. Өйткені бұрында қорғаныс министрлігі тек қана қару-жарақты сатып алушы ретінде көзқараспен қарайтын еді. Қазір біз енді оған тек қана сатып алушы емес, біздің қорғаныс министрлігі үшін мынау өзіміздің қорғаныс өнеркәсібін ары қарай дамытып, соны іске қосу мақсатын қоса сол екі мәселені шешеміз деп өткізіп жатырмыз. Сондықтан біз бұл көрмеде мынау бізбен бірлесіп
Но бізде жоқ технологияны әкеліп, бізде қорғаныс қару-жарақ өнімін шығаратын зауыттарды іске қосу жағымыз қарастырып жатырмыз. Сосын мынау екінші ерекшелікпен байланысты мынау ғарыштық техниканы біздің қорғаныс саласында қалай пайдалануға болады, соны тереңірек қарап жатырмыз. Жалпы бізден бөлек тағы да бірнеше ел қатысты ғой, өздерінің өнімдерін көрсетті. Жалпы қай елді атап өтер едіңіз? Енді бұл біз көрмеде 40 шақты ел қатысып отыр. 300-дей шетелдің компаниялары келіп отыр. Бұл қазақтың қарапайым сөзбен айтқанда бұл жәрмеңке, қару-жарақ жәрменкесі. Бұл жерде жаңағы сатушылар келеді, өзінің өнімін көрсетіп, сөйтіп сатуға, тұрсуға. Бұл көрмеге алушылар келеді, өйткені бұл қару-жарақ бар. Бір елде бар, бір елде жоқ. Жаңағы қару-жарақ шығаратын елдер сатуға келеді, компаниялары өндірмейтін елдер компаниялары сатып алуға келеді. Сөйтіп осы жерде жаңағы көрмеде тек қана техниканы қоймай, оның қалай, мысалы, ұшақтар қалай ұшады, техника қалай жүреді. Іс барысында көреді дейсіз ғой? Іс барысында көреді, өз көзімен көріп, бағалап, сөйтіп алу жөнінде немесе сатып алу жөнінде келісімдер жасап, сөйтіп сондай мәселелер шешіледі бұнда. Түсінікті. Енді ғарыш тақырыбына оралсақ, осы көрменің аясындағы естіген бір жаңалығымыз Қазақстан ғарыш саласын дамыту стратегиясын әзірлеп жатқаны. Осы стратегия қашан бекітіледі, онда қандай-қандай мәселелер қамтылған осы жөнінде айтыңыз? Біздің Қазақстанда бұрын тарихында болмаған ғарыштық өнеркәсіпті құру жұмысы 2007 жылы басталған. Елбасының жарлығынан кейін ұлттық ғарыш агенттігі құрылып, оның басшылығына Мұсабаев Талғат біздің ғарышкеріміз шақырылып, еліміздің халық қаһарманы. Сол өзіне команда жаңағы топ жинап, сол 10 жылдай біз сол Қазақстанда ғарыш өнеркәсібін құруға біраз күш салдық. Соның нәтижесінде мінекей бізде Қазақстанда ғарыш байланыс жүйесі дамыды, ғарышты жерді ғарыштан суретке түсу жүйесі дамыды, жер серіктікпен арқылы навигация жүйелері дамыды, біздің ғылыми техникалық база негіз дамыды. Қазір сол жүйелер жұмыс істеп жатыр, бірақ ол жүйелерді жұмысқа қосу бұл не алдыңғы мақсат, оның негізгі арғы мақсаты соны экономиканың мәселелерін шешуге тиімді пайдаланып, экономикаға нақты пайда келтіру. Ол үшін бір құжат керек. Ол үшін біз кішкене өзіміз бұрынғы стратегиямызды кішкене өңдеуіміз керек. Өйткені бұрында стратегияда соның бәрін өндіру, соны меңгеру жағына біз көңіл бірінші қатарда бөлсек. Қазір енді сол жасалған жүйелерді экономикаға көбірек тиімді пайдалану, соған біз көңіл аударып жатырмыз. Сонымен байланысты қазір бізде мына құрылған стратегияда 6 бағыт бар негізгі. Ол бірінші өзіміздің ғылыми технологиялық базаны дамыту, ары қарай тереңдету. Өйткені ғылымсыз, технологиясыз бұл жоғарғы ғылымда өнеркәсіп өспейді. Екіншісі, сол технологияның арқасында өзімізде өнім шығару дамыту. Өйткені біз басқа шетелден қашанғы сатып алып, ақшаны сыртқа жібереміз. Өзімізде өндіруіміз керек, өйткені бізде ғылым бар, технология бар қазір, мамандар бар. Үшінші бағыт, соны ғарыш байланыс жүйелерін енді елге тиімді пайдалану, экономикаға тиімді пайдалану. Төртінші бағыт, жерді ғарыштан суретке түсіру жүйелерін соны өзіміздің экономикаға тиімді пайдаланып, соның өнімін сыртқа экспортқа шығарып пайда табу. Бесінші бағыт, ол мынау жер серікпен арқылы навигация жүйелерін шешіп, геодезия, картография мәселелерін қайттан қазіргі заманауи инструменттермен шешіп, мына жердің кадастры дейді, мынау жылжымайтын мүліктің кадастры дейді, мынау электрондық үкімет дейді, соның бәріне керек технологияларды ары қарай дамыту. Алтыншы біздің бағыт өте маңызды бағыт, мынау өзіміздің әйгілі Байқоңыр ғарыш айлағын өзіміздің қолымызға алып, соны өзіміз пайдалана бастап, өзіміз сонда қызмет етіп, сондай сыртқы шетелдік компанияларының тапсырыстарын орындап, экспорттық қызмет жасау. Енді тағы бір жаңалық, екі жер серігі ұшырылатыны белгілі болды. Ол қандай жер серіктері және олар немен айналысатын болады?
Енді бұл екі жерсерік біздің жасалып жатқан. Біздің Қазақстанның ғарыш саласының дамып, өзі жобалап, өзі әзірлемелер жасап, өзі жиыстырып, өзі сынақтан өткізіп, сөйтіп, ғарыш аппараттарын өндіру деңгейге жетті деген бұл сөз. Біз осы екі аппарат жіберіп жатырмыз. Бірінші аппарат технологиялық бағытта арналған аппарат. Ол не үшін? Біздің қазақстандық инженерлер, ғалымдар, өзіміздің қазақстандық технологияларды, бес негізгі ғарыш аппараттарын жасайтын технологияны өз қолымен жасады. Сол технологияларды біз ғарыш аппаратқа, сол пайдаланып ғарыш аппаратты жасап, қазір ғарышқа ұшырып, сол ғарыштық жағдайда соны сынақтан өткізуіміз керек. Егер сол сынақтан аман есен өтсе, онда сол аппараттарды енді коммерциялық бағытта сату үшін шығара бастаймыз. Екінші жерсерік, ол ғылыми мәселелерді шешетін жерсерік, ол мынау жердің магниттік кеңістігін зерттейді. Ол арқылы бізде магниттік кеңістікпен, электромагниттік кеңістікпен жердің астындағы мынау жер қозғалыс, жер сілкіну мәселелері байланысты ғалымдардың дәлелдеген теориясы бойынша. Соны тексеріп, бізге енді мынау оңтүстік жағымызда Алматы маңында жер сілкінісі болу өте қауіпті ғой. Солардың жаңағы алдын ала болжау мәселелеріне көмектесетін жерсерік ұшырып жатырмыз. Түсінікті. Ал бұған дейін ұшырылған қазстат 2 мен 3 қазір ел үшін қаншалықты пайда келуде? Енді оны бұл түсінікті болу үшін айтайын, өзіміздің ішкі бағамын есептегенде қазстат 2, қазстат 3 жылына 12 миллиард теңгеге қызмет етеді. Егер сол қызметті біз шетелдің операторларынан, шетелдің компанияларынан сатып алсақ, ол 30 миллиардқа кеп тірелер еді. Демек, біз қазір шетелге 30 миллиард теңгені жібермей, оны өзіміздің елімізде қалдырып, өзімізде жұмыс орнатып, өзіміз қызмет етіп, өзімізді дамытып жатырмыз. Екесе арзан дейсіз ғой? Иә, екесе арзан. Жалпы сол біздің осы бұған дейін шығарылған жаңа айтқан қасат 2 мен 3-тің қызметтерін өзге елдерде пайдаланып жатыр ғой қазір, иә? Ұсынудамыз ғой. Иә, қасат 2 мен 3-тің қызметін біз тек қана өзімізде пайдаланбай сыртқа ұсынып жатырмыз. Оның қабілеттері мынау Қазақстанмен шекаралас территорияларда қызмет етуге мүмкіншілігі бар толық. Ресейдің территориясы, Өзбекстан, Түркменстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Батыс Қытайға сол қызмет етуге мүмкіншілігі бар. Техникалық сол қазір мәселелер шешу үшін келіссөздер өтіп жатыр жоғары деңгейде. Түсінікті. Осы көрмеге енді жаңа айттыңыз, 40-қа жуық елдің өкілі келді деп, жалпы біздің ұсынатын техникамыз қаншалықты сұранысқа ие деп айта аламыз? Қай елдер мен мүмкін келіссөздер жүргізіліп жатқан шығар? Осы жайлы қандай да бір ақпарат бар? Иә. Бізде негізгі бізге қару-жарақ сатушы ел бізде әрине біздің стратегиялық әріптесіміз Ресей. Бірінші орында. Сосын мынау қазір Беларусия бізбен өте саяси жағынан жақын болғаннан кейін олардың қару жарақ стандарттары бізге бұрынғы кеңес одағының стандарттарынан байланысты болғаннан кейін солар бізге жақын. Бірақ оған біз тоқтамай қазір Түркия елімен байланыстамыз. Қытайдан да біз аламыз, Украинадан аламыз. Мынау батыс елдерінен де кейбір озық технологиялардан байланып сатып аламыз қазір. Ал өзіміз болсақ, сол бұрынғы енді мынау жаңалықтар бар. Мынау Түркия елімен бірлесіп жасаған кәсіпорын бар. Солар қазіргі заманауи құрылғыларды, заманауи инструментті біздің қорғаныс үшін өнімдер шығарады. Демек, біздің қорғаныс өнеркәсібіміз ішкі тапсырысты қазір ондай бастады. Көбісі соңғы жылдары 30%-ға көтерілді. Сонымен қатар шетелге де шығарып жатыр өзінің өнімін. Мазмұнды сұхбатыңызға алғыс айтамыз. Көп рахмет. Өкінішке орай біздің уақытымыз аяқталып қалыпты. Сенбі күні келіп сұхбат бергеніңізге тағы да алғыс айтамыз. Рахмет. Сізге сәттілік тілеймін. Тапсыр жұмыстарыңызды. Көп рахмет.
Алматыда 15-ші Еуразиялық медиа форум аяқталды. Тарихында 6000-ға жуық делегат жиналған басқосуға биыл 600-ге тарта мейман келді. Олар ғаламдық медиа кеңістіктегі көкейкесті мәселелерді сарапқа салды. Халықаралық қатынастағы ғаламдық салқын лептен бастап дәстүрлі журналистиканың қазіргі жағдайы, ондағы проблемалар сөз етілді. Сонымен медиа нарық эволюциясы қалай өзгеруде? Әнуар Карбозов форумды қорытындылады. Эволюцияның 15 жылы құбылмалы дүние және де бізге өзгерса келген әлем. 15-ші рет ал Алматыда араға 8 жыл салып қайта өткен форумның ұраны осындай. 15 жылда медиа кеңістік қалай өзгерген ұйымдастыру комитетінің төрайымы Дариға Нұрсұлтанқызы бір ғана смартфонды мысалға келтіріп айтып өтті. Ал Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек осы тұста пайда болып жатқан проблемаларға тоқталды. Біздің көз алдымызда геосаяси, өркениетаралық қақтығыс күшейе түсуде. Әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары көбінесе өздерінің зор мүмкіндігіне байланысты ғаламдық және өңірлік кикілжіңдердің негізгі құралы болып жатады. Фейк жаңалықтар көп жағдайда әділеттілік пен жауаптылықтың орнын басуда. Бүгінгі бұқаралық ақпарат құралдарының мүмкіндіктері соншалық, олар қоғамдық пікірді ғана емес, сонымен қатар құндылықтарға деген көзқарасты да өзгертіп, адам ұстанымына әсер етеді. Әуелгі кезден тағы бір тізіп өтсек, бірінші күні журналистер үшін тек шеберлік сабақтар өткізілді. Кейінгі екі күндері 7 пленарлық сессия ұйымдастырылды. Екі күнде жиі айтылған әңгіме бұл фейк ақпарат, жалған жаңалықтардың геосаяси жағдайларға әсер етуі, дәстүрлі журналистика мен блогерлер және соңғы сессияда жиналған 500-ден астам делегаттың жарыса талқылағаны құндылықтар эволюциясы тақырыбы. Қазіргі таңда біз дүниежүзінде көріп жатқан бір моральдық құндылықтар күйреуін көріп отырмыз да. Неге десеңіз, медиа сол құндылықтар күйреуінің бір жақсы көрсеткіші, жақсы әйнегі деп айтуға болады. Мына қазір мына жыныстық қатынастар, маркетингтен өкінішке орай медиа келді. Сенсацияға, бүкіл қазір әлем былай қарасаң сенсацияны іздеуде. Нобель сыйлығының иегері Мохан Монасингхемен HBO тележелісінің шетелдік жаңалықтар шығарылымының басшысы Нурин Жамилдар жасыл экономика және блогерлар турасында бірқатар проблемаларды айтты. Олардың айтуынша, дәстүрлі бақ тек бір белгілі бір тақырыптарды айтуға үйреніп қалған. Қазіргі таңда бақ өкілдері белгілі бағыттарды көп жазады. Мәселен, саясат, терроризм, әлемдегі болып жатқан елеулі оқиғалар. Алайда қоршаған ортаны қорғау тақырыбы көлеңкеде қалып қояды, дұрыс насихатталмайды. Оларды ешкім естімегендіктен олар бірте-бірте жаһандық проблемаға айналып жатыр. Жаһандық күннің жылынуы, мұздықтардың еруі, табиғатқа келіп жатқан кесапат. Осы мәселелерді назардан тыс қалдырмауымыз керек. Қазіргі таңда бақ өкілдері белгілі бағыттарда көп жазады. Мәселен, саясат, терроризм, әлемде болып жатқан елеулі оқиғалар. Алайда қоршаған ортаны қорғау тақырыбы көлеңкеде қалып қояды, дұрыс насихатталмайды. Оларды ешкім естімегендіктен олар бірте-бірте жаһандық проблемаға айналып жатыр. Жаһандық күннің жылынуы, мұздықтардың еруі, табиғатқа келіп жатқан кесапат. Осы мәселелерді назардан тыс қалдырмауымыз керек. Әйтсе де журналистер қауымы өздерінің басты жиынынан талай нәрсе түйіп, бақтағы проблемаларға үңілетіні анық деп жиынды қорытындылады Дариға Назарбаева. Мы много говорили о принципах. Біз осы форум аясында медиадағы мәдениет, жаңа технологиялар, жалған ақпарат, журналистика айналасындағы проблемалар туралы көп айттық. Негізгі міндет оларды айтуға да емес, олардан бір түйін шығарып, оларды шешу жолдарын қарастыру. Осы ретте жиналған қонақтар тек өздеріне ғана емес, барлығына бірдей қажет мәмілеге келді деген ойдамын. Осылайша 15-ші Еуразиялық медиа форумда өз мәресіне жетті. Өңірден, алыс жақын шетелдерден келген журналистер, саясаткерлер, министрлер үш күннен бері біраз тақырыптарды талқыға салды. Келесі форумға дейін осы проблемаларды шешіп келеміз деп уәделесті. Ал оған дейін тағы қандай проблемалар жиналатынын уақыт көрсетпек. Әнуар Карбозов, Нұрлан Ақынбаев, Атамекен Бизнес арнасы. Осы аптаның негізгі деген жаңалықтар осындай болды. Амандықта жүздескенше.